Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Біз бүгін көбейтіндіні қосынды мен айырым өндіру формулаларын қарастырамыз. Біздің бүгінгі сабағымыздың мақсаты осы формулаларды құртып шығару және оларды қолданып есептер шығаруға үйрену. Олай болса, синус альфа плюс бетті мен синус альфа минус бетті формулаларын алып қарастырайық. Осы формулалардың оң жағына, оң жағын, сол жағын, сол жағын қосайық. Сол кезде болады синус альфа плюс бетті плюс синус альфа минус бетті сол жағында. Тең. Оң жағын қосқан кезде косинус альфа синус беттілер жойылып кетеді тағы. 2 синус альфа косинус беттіға тең болады. Енді осыдан синус альфа косинус беттен табатын болсақ, өрнекті табатын болсақ, косинус бетті тең. Сол жағында тұрған өрнекті 2-ге бөлуіміз керек. Синус альфа плюс бетті. Қосылған синус альфа минус бетті бөлу 2. Бұл біздің бүгінгі қортып шығарған бірінші формуламыз. Синус пен косинустың көбейтіндісін қосындыға келтір формуласы. Келесі, мына косинустардың қосындының косинусы мен айырымының формуласын алып қарастырайық. Тағы да теңдіктің екі жағын қосамыз. Сол кезде сол жағында болады косинус альфа плюс бетті қосылған косинус альфа минус бетті. Тең. Қосылған кезде екінші өрнектер жойылады. 2 косинус альфа косинус беттіға тең. Енді осыдан косинус альфа мен косинус беттінің көбейтіндісін табатын болсақ, қосындының косинусы мен айырымның косинусының қосындысының жартысына тең. Не косинустардың көбейтіндісін қосындыға келтіру формуласы. Келесі, тағы осы формуладан алып қарастырайық. Енді мына жерде біз екінші теңдіктен бірінші теңдікті азайтайық. Сол кезде косинус альфа минус бетті азайтылған косинус альфа плюс бетті тең. Мына екеуі жойылады. Мына синустың басы плюс болады, сонда 2 синус альфа синус беттіға тең. Осыдан синус альфа синус беттіні табатын болсақ, осы өрнектен. Теңдіктің сол жағын 2-ге бөлеміз. Айырымның косинусы мен қосындының косинусының айырмасының жартысына тең болады. Бұл үшінші формула. Сонымен біздің бүгінгі сабақта қарастыратынымыз осы үш формула. Ол мына жерде тұр міне. Синустардың көбейтіндісі, косинустардың көбейтіндісі, синус пен косинустың көбейтіндісін қосындыға немесе айырымға келтіру формулалары. Енді осы формулаларды қолданып есеп шығарып көрейік. Оқулықтың 28-3 есебінің біріншісін шығарып көрейік. Біріншісі 2 синус 22 градус 30 минутты көбейтеміз. Косинус 7 градус 30 минутқа.
Бұл жерде біз енді қолданамыз. Мына жерде мына жерде жазылып тұрған үшінші формула. Жаңа біз ең бірінші осы формуланы дәлелдеп шығардық. 2 көбейтілген 2-ден синус бұрыштарды қосамыз. 22 градус 30 минутқа қосамыз. 7 градус 30 минутты. Қосу. Синус енді осы екі бұрышты азайтамыз. 22 градус 30 минуттан азайтамыз. 7 градус 30 минутты. Мына жерде бір нәрсені ескеру керек балалар. Синус альфа косинус бетта болған кезде. Альфа дегеніміз синустың артындағы бұрыш. Бетта дегеніміз косинустың артындағы бұрыш. Тең мына жерде 2 мен 2 қысқарып кетеді. Сонда бізде қалады. Синус 22 градус 30 минутқа 7 градус 30 минут қоссақ 29 градус 60 минут. Ол дегеніміз 30 градус деген сөз. Қосу. Синус 22 градус 30 минуттан 7 градус 30 минутты азайтсақ 22-ден 7-ні азайтқан кезде 15 градус қалады. Енді біз синустың 30 градуста 2-ден 1-ге тең екендігін білеміз. Орнына қояйық. 2-ден 1 қосу. Синус 15 градус дегеніміз синус 45 градус азайтып 30 градус деп жазуға болады. Енді осы айырымның формуласын қолданайық. 2-ден 1 қосылған синус. Синус 45 градус, косинус 30 градус азайту. Косинус 45 градус, синус 30 градус. Тең. 2-ден 1 қосылған синус 45 градус 2-ден 1 асты 2-ге тең көбейту. Косинус 30 градус 2-ден 1 асты 3-ге тең. Азайту. Косинус 45 градус 2-ден 1 асты 2-ге тең. Синус 30 градус 2-ден 1-ге тең. 2-ден 1 қосылған 2-ден 1 асты 6. 4-ден 1 асты 6. Азайту 4-ден 1 асты 2. Ортақ бөлімге келтірсек, ортақ бөлімі 4. Мұнда 2-ні көбейтеміз. Сонда 2 қосылған 1-дің ішінде 6. Азайту 1 астында 2. Берілген өрнектің мәні осында екен. Енді төртіншісін шығарып көрейік. Синус пи бөлі 4. Көбейтілген синус пи бөлі 12 дейді. Біз бұл жерде синустардың көбейтіндісі бірінші тұрған формуланы қолданамыз. Айрымның косинусы. Альфаның орында пи бөлі 4 тұр азайту. Пи бөлі 12. Азайту косинус. Пи бөлі 4, қосу пи бөлі 12, бөлі 2. Ортақ бөлімге келтірсек, мұнда 3-тен береміз. 3. Сол кезде, тең 2-ден. 3 пи-ден пи-ді азайтсақ 2 пи. 2 пи-ді 12-ге бөлсек, пи бөлі 6 болады. Азайту косинус. 3 пи-ге пи-ді қоссақ, 4 пи, 4 пи-ді 12-ге бөлсек, пи бөлі 3. Тең. Косинус пи бөлі 6-да, 2-ден 1 асты. Екіден 1 асты 3-ге тең. Азайту. Пи бөлі 3-ті 2-ден 1-ге тең. Бөлі 2. Тең. 2-ден 1 асты 3-ті 2-ге бөлсек 4-ден 1 асты 3 болады. 2-ден 1-ді 2-ге бөлсек 4-ден 1 болады. Сонымын азайды 1. Сұған тең екен өрнектің мәні. Келесі тағы бір екі есепті қарастырып көрек. Формуланы қолданып 28-де 9 енінен біріншісін шығарып көрек. 8 косинус бетта көбейтілген косинус 2 бетта. Көбейту косинус 4 бетта.
Енді мына екі өрнекке мына жерде екінші формуланы қолданайық. Немесе соңғы екеуіне де қолдануға болады. Бәрібір қайсысына қолданса да. 8 көбейтілген 2-ден косинустардың көбейтіндісі дегеніміз косинустың айырымына қосындысына айырымын қосады. Қосқан кезде 3 бетті. Қосылған косинус минус бетті. Беттен 2 беттен азайтсақ. Көбейту косинус 4 бетті. Тең. 8 бенен 2 қысқара 4. Жақшаның ішінде косинус 3 бетті, косинус 4 бетті. Қосу. Косинус жоқ функция болғанда минус таңбасын қалдырып кетуімізге болады. Косинус бетті, косинус 4 бетті. Тең. 4 көбейтілген енді жаңағы формуланы қайтадан қолданамыз. Косинустардың қосындысы 7 бетті. Косинус. Альфа қосу бетті 7 бетті болады. Қосылған айырымы 3 беттен 4 беттен азайтса тағы да минус бетті болады. Бөлу 2. Қосылған. Мұнда 2. Косинус қосамыз бетті 4 беттен 5 бетті. Қосу косинус беттен 4 беттен азайтса минус 3 бетті болады. Тең. Төрт көбейтілген. Төртті көбейтіп жақшаны ашасылайық. Сол кезде төрт пен екі қысқарады. Екі көбейтілген. Косинус жеті бетті. Қосу косинус бетті. Минус таңбасын қалдырып кете береміз. Шу функция болғандықтан қосылған косинус бес бетті. Қосу косинус. 3 бетті. Жақсы балалар осылай тригонометриялық функциялардың көбейтіндісін қосындыға немесе айырымға келтіру формулаларын қолданып есептер шығаруға болады. Жақсы келесі кездескенше сау сәлеметті болыңыздар.